саламатсыздар ма, құрметті әріптестер? Мен Шымкент қаласы Абай мөлтек ауданы номері 95-ші жалпы білім беретін мемлекеттік мекемесінің педагог-психологы Ибрагимова Клара Нұржанқызы боламын. Осы салада еңбек етіп жүргеніме 17 жыл болды. Бұл білім ордасында білім білігі жоғары, таным тағылымы мол, заман талабына сай келетін ұстаздар қауымы еңбек етеді. Мен бір жұмбақ адаммын, оны да ойла деп. Ұлы Абай атамыз айтқандай, әрбір тұлға жұмбақ. Сол жұмбақтың кілтін тауып, жүрек кілтін аша білу, әрбір жүректің құпия сырын оқи білу, мен қалаған мамандықтың ғажайып тылсым сыры. Болашақта қандай мамандықты таңдасам? Осы бір сұрақ өмірге келіп, сана сезімі жетілген әрбір адамды толғандырары сөзсіз. Бір кездері мен де осы бір сұрақтың жетегінде көп ойланып, толғанып, қиялдап, өзім қалайтын, өзім сүйіп айналысатын істі таңдау жетегінде көп жүрдім. Ақырында осы бір сұраққа жауап таптым. Ол әлем психология әлемі, жан туралы ғылым. Мен адам жанын түсініп, демеу беру үшін, бағдар беру үшін осы мамандықты таңдадым. Өмірдегі басты мақсатым балалар еш қорқынышсыз, зұлымдықсыз өмір сүрсе екен деп тілеймін. Ойындағына айтатын, еш іркілмей, сенімді түрде өз жауабын бере алатын, жауапкершілігі зор тұлға болып, өсулеріне ықпал етсем деймін. Мемлекетіміздегі мәңгілік ел болу үшін психологияның маңыздылығы зор деп ойлаймын. Өйткені психология болашақтың мамандығы. Психология ешқашан өлмейтін, өшпейтін, қайта күн санап мәртебесі арта беретін болашақтың мамандығы деп есептеймін. Өзімнің де осы мамандықты таңдағаныма еш өкінішім жоқ. Себебі әр таңды көңілді әуен, жағымды ойлармен қарсы алып, адам баласына тек жақсылық, ізгілік тілеймін.